Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Қазақ Кезет, және де Бақа Кезет, Питер. Үшеуміз бүгін бір қонақ үйдің ішіндеміз. Біз ұйықтап қалып, өзіміз сервер ойнағанда ұйықтап едік, осы жерден пайда болдық. Бұл жер өте қорқынышты секілді. Біз әлі далаға шығып көрмедік, сол себепті сіздерді күтіп отырмыз. Бірақ біз далаға шықпаймыз, осы жерден аман. Bizler көреміз. Ойбай, мама! Міне, біз Е, мультфильміміз басталайын деп жатыр. Смеш, сен келерсің басталады, Ей, қойыңдаршы. сындырма, ей, сындырма. Бақбер, сындырма, ол сен келерсің басталады. Кеттік, е, бастайықшы болды. Сен келерсің басталады Е, қазір. өшір интернетің біт, ей, не интернет. Тоқтап болады өшіп. Сол ғой, төлеу керек та. Е, ұрмашы. Мына жер кәдімгідей біздің жайымыз ғой. Е, мына жаққа не? Кілттерді қайдан табамыз енді? Е, сындырма ыдысты. О, менде тарелка бар. Е, тарелка атса ойнап кеттік. Ах, ёпта. О, стенадан тарелка шықпай жатыр. О, жерге тарелка қойып қойдым. Тарелка. Е, сағат сындырмаңдар. Ёпта. О, тарелка қойып қойғансың ғой. Тамақ. Ай. Менің кішкентай бөпелерім тамақ ішіңдер. О, газға мен кеттім, қазір тамақ пісірейін, не бар екенін Е, сосын. холодильникта дым жоқ. Айбай, Ой, біреу. Аян, Е, кешір. ұра бермеші, Макс, надоелсің уже. Аян, сен менің алдымнан ары қаш, мен мына жақтың нелері көріп жатсам. Ах, бәрі көріп шықтым, Макс, дым жоқ. Холодильникте мә, бәрін пусто қылдырып тастап қойған, жалмауыз елестер. Әне есіктер тұр. Е, ашылмайды ғой. Демек, осы жерлерде кілт бар деген сөз. О, кілт, мен газдың ішін қарап келейін. Газдың бүкілін қарадым мен. Аян, мені неге ұрып жатсыңдар? Сендер ұрып жатсыңдар. Мені біреу ұрды. Бақберді. Твою ты ж. Бақбер дос болмай қоямын. Е, Жоқ, көтім. мен Максқа тұрмадым, тек Аянды қарадым. Блин! Макс! О, кешір, мен Бақбердіні ұрайын деп жатырмын. Сындыр уже сендер. Кеттік, болды, далаға шығамыз. Е, светтің ақшасын өзің төлейсің ба, е? Мен төлеймін. Мақсат ағаларың бар да, уайымдамаң. Аян, рычагты басайын ба? Аян, Аян. Бас. Бебә, бірінші. Басқан басыңдаршы, пожи. Е, бағана мен бастым, Бақбер басады осы. Бақберді, сен бас. Бас рычагты. Е, свет өшіп тастады оның. А, светке, у, құдай соқты. Кеттік енді үстіңгі этажға шығайық. Макс, басташы. Страшно. Міне, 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 страшный бөлме. Ё-моё, мына қонақ үйге не болған? Ма, менің тамақ, менің окорочкам жеп кетіпті ғой. Е, достар, кеше ғана бар ғой тура. Осы жерге қонаққа келіп едік, не болған мына жерге? Міне, мама, а, дарға бір адам асылып жатыр, дарға адам асылып жатыр. Аян, Аян, дарда адам асылып тұр. Ах. Кілттен табайық. Ай, ай, не болып кетті? Мына, Е, маған көмектесіңдерші, өлемін мен. не үшін? Көмектесіңдерші. Қайдасың? Сен жоқсың ба? Мен өздеріңе телепорт жасадыңдаршы. Мен жасаймын. Я телепортмын. О, телевизор. Менің сүйікті сериалым бітіп кетті. Е, Аян, мына жақта бірдеңке жазылып тұр, ей. Жасадың ба? А, сызықша. Ан, ой, кетші. Ах, ужас қой. Пешті қарайыншы. Пешті дым жоқ. Дарға. Ана есіктерді ашып көріңдерші. Ашылмайды олар. Я, ашылмайды. Сарашты ашып қой. Дарға асылып тұрған адамның түрі қорқынышты екен, ай, өтірік. Жіпке асылса айтшы, Аян. Блин, қай жынды свет өшірді? Аян, Мама! Аян! А? Даусын өшірме, Аян. Аян, аңғары телевизорде кім тұр? А, Бақберді. Барып қарашы, бай, көз. А, терезеде біреу тұр, Аян. Жаңағы дарға. Help me. Ah! Жарайды, достар, сіздермен осы видеоны аяқтаймыз. Сіздермен әлі қоштаспаймыз. Да.